Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін ақпараттық жүйелердің ақпараттық және бағдарламалық платформасын анализдеу тақырыбы бойынша 5-ші дәрісті бастаймыз. Лекция жоспары бойынша платформа түсінігін қамтып өтеміз. Операциялық жүйе платформаның ажырамас бөлігі ретінде қарастырамыз және операциялық жүйелердің даму тарихына қысқаша шолу жасалады. Жүйе ұғымын пайдалануға деген қажеттілік өте ерте уақыттан әртүрлі физикалық табиғат объектілері үшін пайда болды. Сол кездің өзінде Аристотель тастықтың, яғни жүйенің, оны құраушы бөліктердің қосындысы ғана еместігіне назар аударды. Нақтылай айтқанда жүйе термині және онымен байланысты кешенді жүйелік көзқарасты философтар, биологтар, психологтар, кибернетиктер, физиктер, математиктер, экономистер, әртүрлі мамандықтардағы инженерлер зерттейді және солай ой елегінен өткізді. Осы терминді пайдалануға деген қажеттіліктің математикалық өрнекпен әлденені көрсету, бейнелеу, көзге елестету мүмкін болмаған жағдайларда туындайды және бұл үлкен күрделі, бірден толық түсінікті емес және тас бірыңғай болатындығы. Мысалы, күн жүйесі, станокты басқару жүйесі, кәсіпорынды, қаланы, өңірді және тағы басқа, ұйымдық басқару жүйесі, экономикалық жүйе, қан айналыс жүйесі деп атауға болады. Жүйені әртүрлі классификациясы болады. Үлкен және кіші жүйелер, қарапайым және күрделі жүйелер, ашық және жабық жүйелер, ұйымдастырылған және ұйымдастырылмаған жүйелер, стационарлық және стационарлы емес жүйелер, статикалық және динамикалық жүйелер. Ақпараттық жүйе ақпаратты өңдеу, жинау, жіберу және сақтау жүйесі ретінде беріледі. Ал енді біз платформа түсінігіне тоқталайық. Яғни платформа өзара әрекеттесетін аппараттық құралдар мен операциялық жүйенің жиынтығы. Оны басқару мен қолданбалы бағдарламалар мен оларды жасау құралдары жұмыс істейді. Бірнеше платформаның типтері беріледі. Сол платформаның бірнеше бөлігіне тоқталып кетейік. Яғни аппараттық платформа. Бұл операциялық жүйенің қолданбалы бағдарламалық шешімдерді әзірлеу құралдарының және осы операциялық жүйені басқаратын қолданбалы бағдарламалардың жиынтығы. Ал қолданбалы платформа дегеніміз бұл қолданбалы бағдарламалардың белгілі бір шеңберін құру үшін негіз ретінде қолданатын технологиялық шешімдер жиынтығы. Бағдарламалық платформа бұл оларға бағытталған операциялық жүйемен үйлесімді аппараттық шешімдер жиынтығы. Алдарыңызда осы платформалар байланысты сызба берілген, яғни ашық сәулет принципті компьютердің модернизациялауға, оған қосымша жаңа үйлесімді құрылғыларды қосуға мүмкіндік беретін дербес компьютер конфигурациясын ұйымдастырудың ашық дәрежесі деген сөз. Контроллер бұл жұмысты автоматты түрде басқаратын, немесе оған қосылған құрылғылардың жұмысына және сәйкес келетін мамандандырылған процесс. Яғни алдарыңызда осы платформалардың сипаттамалары берілген, яғни бұл IBM-ге қатысты компьютерлер және Intel платформалары, Intel және Apple платформасы. Компьютерлердің үйлесімділік мәселелерін шешу нұсқаулары, яғни осыған байланысты болсақ, бұл аппараттық шешімдер. Басқа платформаның аппаратты құралдарын орнауға мүмкіндік беретін арнайы тақталар. Одан кейін бағдарламалық шешімдер, яғни басқа платформаның компьютерлеріне арналған бағдарламалық жасақтаманы іске қосуға мүмкіндік беретін арнайы эмулятор бағдарламалар. Яғни бұл жағдайда айтатын болсақ, эмулятор орындаушылар, бағдарламалық платформалар және операциялық жүйелер эмуляторлары. Аппараттық шешімдер бұл басқа аппараттық платформаның қосымша процессоры, жедел жады және бейне жады бар арнайы тақталар. Бағдарламалық шешімдер бұл басқа компьютерде бір типтегі дербес компьютерлер үшін жасалған бағдарламалық жасақтаманы іске қосуға мүмкіндік беретін арнайы жасалған эмуляторлық бағдарламалар.
эмулятор, эмуляция жүретін бір немесе бірнеше дербес компьютер командалар арқылы бастапқы бағдарламаның әр командасын орындайтын арнайы бағдарлама. Операциялық жүйе платформаның құрамдас бөлігі ретінде, яғни қарастырылады міндетті түрде, операциялық жүйе компьютерлік бағдарламалар мен аппаратты құралдардың өзара әрекеттесуін қамтамасыз ететін және олардың жұмысын басқаратын бағдарламалар мен драйверлер жиынтығы. Операция жүйелердің жүктелуі. Ресурстарды басқару алгоритмінің ерекшеліктері бойынша жергілікті операциялық жүйе жеке компоненттердің ресурстарын басқарады, желілік операциялық жүйе желілік ресурстардың басқаруға қатысады. Бір уақытта шешілетін міндеттер саны бойынша, яғни бір тапсырмалы операциялық жүйе пайдаланушыға виртуалды компьютер беру функциясын орындайды. Оны компьютермен, перифериялық құрылғылармен және файлдармен қарапайым және ыңғайлы интерфейспен қамтамасыз етеді. Көп функциялы операциялық жүйе жоғарыда айтылған функцияларында басқа процессор, жедел жад, файлдар және сыртқы құрылғылар сияқты ортақ ресурстардың бөлуді басқарады. Алдарыңызда енді негізгі тақырып бойынша осы 3-ші және 4-ші бағыттарды қарастырып кетесіздер. Аппаратты құралдағы бағдарлау, дербес компьютерлердің операциялық жүйелері, аппараттық платформасының тәуелділігі, пайдалану аймақтың ерекшеліктері, операциялық жүйенің ядросын құру әдістері. Бір операциялық жүйе аясында бірнеше қолданбалы операторының болуы, желінің дербес компьютерлер арасында операциялық жүйе функцияларының болуы және пайдаланушы интерфейстің түрлері бойынша айырмалы. Операциялардың жүйенің даму тарихы бойынша бірнеше кезеңге бөлінген, алғашқы екі кезеңді сипаттамасын берейік, қалған кезеңдерге өздеріңіз сипаттама бересіздер. Яғни бірінші кезең ол 20-шы ғасырдың 50-шы жылдығы операциялық жүйе негізгі сипаттамалары бойынша тапсырмаларды пакеттік өңдеу мүмкіндігі, деректерді енгізу және шығару рәсімдерін жеңілдететін енгізу-шығару кіші бағдарламаларының болуы, қателерді түзету құралдарының болуы. Екінші кезең 20-шы ғасыр 60-шы жылдар. Операциялық жүйенің негізгі сипаттамалары бойынша пакеттік өңдеудің мультипрограммалық жұмыс режимі, бағдарламаларды сыртқы құрылғылардың тәуелсіздік нақты уақыт режимінде жұмыс істейтін жүйелерінің болуы. Бекіту сұрақтары бойынша осы жаңа айтқандай операциялық жүйелердің даму тарихының 3-ші және 4-ші кезеңдеріне анықтама келтіреміз. Алдарыңызда осы тақырыптар бойынша әдебиеттер ұсынылған және интернет ресурстары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды. Дәріс бойынша сұрақтарды формаға қоюға болады.